Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу кешендері аяқталды. Биыл мектеп түлектерінің жинаған орташа көрсеткіші 69.108 балды құраған. Бұл былтырғымен салыстырған кезде 5 балға жоғары екен. Биылғы тестілеудің ең әуелік ерекшелігі түлектер сынақты 2 мәрте тапсыруға мүмкіндік алды. Оған қоса жауаптары электронды форматта толтырылды. Яғни шәкірттер өз нұсқасын бұрынғыдай шимайламай белгілеп кеткен жауабына қайтадан оралып өзгерте алады. ОБТ-ға 145.288 түлек қатысқан, оның 60%-дан астамы шекті балды жинаса, 40%-ға жуық сынақтан сүрініп қалды. Мамандар биылғы тестілеуде 5 пән бойынша қойылған сұрақтардың 30% жаңартылды дейді. Қауіпсіздік пен ашықтықты бақылау үшін 5000-нан астам бейнебақылау камералары пайдаланылды. Енді ондағы жазбаны тамыздың 25-не дейін мұқият қарап шығады. Ереже бұзу фактілерін зерделейміз деген мамандар түлектердің біраз қулыққа барғанын да жасырған жоқ. Биыл ереже бұзған 1305 шәкірт тестілеуге жіберілмеген екен. Жалпы осы ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде түлектер бірнеше қулықтарға барды деп айтсақ болады. Оның ішінде жасырын камералар алып келу, микроқұлақ қаптар, шоколад қағазына қапталған смартфондар, үлкен өлшемді кроссовкаға ұлтарақ ретінде салынған смартфондар, маска шпаргалкалар. Осындай сияқты әрекеттерге жол берген тестіленушілер болды, олар тиісінше тестілеуге жіберілген жоқ.